Жиі қолданатын етістіктер. Ішу – пить. Мен су ішіп отырмын. Я пью воду. Жеу – есть. Ол нан жеп отыр. Он ест хлеб. Бару – идти, ехать. Біз мектепке барамыз. Мы идем в школу. Келу – приходить, приезжать. Әкем жұмыстан келді. Папа пришел с работы. Ұйықтау – спать. Бала түнде жақсы ұйықтады. Ребенок хорошо спал ночью. Ояну – просыпаться. Мен таңертең ерте оянамын. Я просыпаюсь рано утром. Сөйлеу – говорить. Ол ағылшын тілінде сөйлейді. Он говорит на английском языке. Көру – видеть. Мен сені көріп тұрмын. Я вижу тебя. Оқу – учиться, читать. Олар кітап оқып отыр. Они читают книгу. Жазу – писать. Мен дәптерге жазып жатырмын. Я пишу в тетради. Жұмыс істеу – работать. Анам ауруханада жұмыс істейді. Моя мама работает в больнице. Ішу – пить, жеу – есть, бару – идти, ехать, келу – приходить, приезжать, ұйықтау – спать, ояну – просыпаться, сөйлеу – говорить, көру – видеть, оқу – учиться, читать, жазу – писать, жұмыс істеу – работать.